Ислам сауда экономикалық палатасы өкілдерінің 2014 жылғы мәліметіне сүйенер болсақ, әлемде экономикасы дамыған елдердің арасында бірнеше мұсылман мемлекеті бар. Соның бірі Индонезия. Мұсылмандық деген ол қарапайымдылық, жұмсақтық, мейірім, жалпы айтқанда көркем мінез. Индонезиялықтар оны жақсы меңгерген. Тарихи аңыз дәстүрге бай халық. Тілін, дінін ұрпақтан ұрпаққа шашып төкпей жалғастырып, берік сақтап келе жатқан ел. Мұсылмандардың саны жөнінен дүние жүзінде бірінші орын алатын бұл өлкені ғажайып сырға толы бейтаныс ел, аңыз пен ақиқат елі деп, немесе аралдардан құралған ең үлкен мемлекет деп атауға болатындай. Өзге елдерден тіпті құрлықтардан оқшау жатқан Индонезия көпшілігіміз үшін расында да беймәлім. Осында табан тіреген бейне операторлар көбіне табиғатын, аңдарын, немесе демалуға қолайлы сұлу мекендерін көрсетумен шектеледі. Ал біз ғажайыптар елін басқа қырынан көруге тырыстық. Біз қазір Джакарта қаласының қақ ортасында орналасқан үлкен саябақтың ішінде серуендеп жүрміз. Саябақтың тура ортасында жергілікті халықтың мақтанышына айналған үлкен бір монумент тұр. Оны жергілікті халық тәуелсіздік монументі деп айтады екен. Ол тәуелсіздіктің құрметіне осы елдің алғашқы президенті Сукарно салдырған екен. Байқап тұрғанымыздай, саябақтың аумағы үлкен, өте кең жерді алып жатыр. Сол себептен саябақтың аймағында әртүрлі әр уақытта әртүрлі көрмелер ұйымдастырылып тұрады. Мысалы, бүгін мына біздің сол жағымызда атқа жегілген көне күймелердің көрмесі жүріп жатыр. Сол секілді мына оң жағымызда тағы да бір көрме өтіп жатқан секілді. Саябақтың әр тұсынан кіретін 7-8 үлкен қақпалар бар екен. Саябақ үлкен аумақты алып жатқандықтан және өте көрікті жерлердің бірі болғандықтан бұл жерге Индонезияның табиғатын тамашалауға келген туристер, саяхатшылар бас сұқпай өтпейді. 1945 жылы 17 тамызда тәуелсіздігін жариялаған Индонезия Республикасы Малай архипелагында орналасқан оңтүстік шығыс Азиядағы мемлекет. Ол Малайзия, Бруней Корольдігі, Жаңа Гвинея және шығыс Тимурмен құрлық арқылы шектеседі. Сондай-ақ теңіз арқылы солтүстікте Сингапур, Филиппинмен, оңтүстікте Австралиямен шектеседі. Индонезия деген сөз жергілікті тілде үнділік аралдар деген мағына береді. Аралды ел болғандықтан ол өз құрамында 5 ірі және 30 кішігірім аралды топтастырған. Ал ұсақ аралдардың жалпы саны 17508-ге жетіп жығылады. Малай дүние жүзінің ең үлкен архипелагы болып есептеледі. Ресми атауы Индонезия Республикасы. Аумағы 1,191 миллион шаршы шақырым. Астанасы Джакарта. Басқа ірі қалалары Сурабая, Бандун, Медан, Семаранг. Ресми тілі индонезиялық, яғни малай тілінің диалектісі. 1920 жылдардан бері кеңінен таралып, 1945 жылы ресми тіл ретінде бекітілген. Аталған тіл Малайзия, Сингапур, Бруней мемлекеттерінің ортақ тілі болып табылады. Сонымен қатар елде 270-ге жуық тіл мен диалекті бар. Ағылшын тілі кеңінен таралған. Ақшасы индонезиялық рупия. Бір ақш доллары шамамен 9450 рупиді құрайды. Ұлттық мейрамы 17 тамыз тәуелсіздігін жариялаған күн. Джакарта қаласының жекелеген үйлері орналасқан кішігірім шағын аудан екен. Қарап отырғанымыздай, бұл жерде өте тамаша табиғат. Біздің өңірде мүлдем кездеспейтін пальма ағаштары, кокос жаңғағы өсіп тұрған, сарғайып пісуге жақын қалған сияқты. Біздің өңірлерде жекелеген үйлердің аулаларында орналасқан кәдімгі алма ағаштары, өрік ағаштары секілді
бұл жақта осындай жеміс ағаштары бар екен. Әртүрлі жаңағы көріністе, әртүрлі сипаттағы ағаштар. Бұл жерде жаңбыр өте жиі жауатындықтан ағаштардың жапырақтарының барлығы қанық түрде табиғи таза қалпын сақтап, ешқандай шаң қонбаған күйде көзге әдемі көрініс беріп, құлпырып тұр екен. Индонезия экспорттау жағынан әлемде 18-ші орын алса, импорттау жағынан 15-ші орында. Индонезия экономикасының басты саласы ауыл шаруашылығы. Мемлекет аумағының 25% өңдеуге жарамды. Елде жыл сайын 48 мың тонна кофе, 2 миллион тонна пальма майы, 250 мың тонна шай жиналады. Сонымен қатар қантып қамыс, жүгермен қоса тропикалық жемістер және көкөністер үлкен көлемде жиналады. Ел экономикасын дамытудың басты салаларының бірі ретінде мұнай шығару көлемін үлкейту жолға қойылуда. Мынадай түйе жапырақты ағаштарды көріп таңғалып жатырмыз. Бұтақтың ұшар басында мынандай қызыл басы шығып тұрады екен, қызыл теріс секілді. Ана жапырақтарға қарайтын болсақ ешқандай шаң жоқ. Қайта-қайта жаңбыр тауып, әбден жаңбыр жауып, шайын кетіп отырады. Бақса мығым, мұңайлықпен жетілмейді. Әдемі өзінде бір ерекшелігі. Индонезия аралдарының көпшілігі таулы орманда келеді. Орман тоғайлар бүкіл архипелагтың 60% алып жатыр. Мұнда көп деген жер сілкіністер болып тұрады. Сонымен қатар ел экономикасы тайфун, цунамиден де қатты зардап шегуде. Өте жиі жер сілкіністері әсіресе Суматра, Ява аралдарында тіркеледі. Климаты құрғақ және жаңбырлы кезең болып екіге бөлінеді. Ауа температурасы қатты ыстық, не қатты суық болып кетпейді. Жыл бойы 26-30 градустың арасын көрсетіп тұрады. Халықтың 58% Жауа аралында орналасқан. Ол әлемде халық ең тығыз орналасқан арал болып саналады. Аралдардың көз тартарлық табиғи сұлулықтары мен ғажайып жағажайлары, ауа райының жаңа жайлы тұрақтылығы бүгінгі күнде әлем туристерінің назарын өзіне аударып отыр. Қонақ үйдің артқа ауданына шықтық. Қонақ үйдің ішінен білінбейді екен. Далада алдымыздан бірден дымқыл ауа лебі бетімізге ұрды. Бұл жер өте тропик аумақ болғандықтан ешқашанда қыс түспейді, қар жаумайды. Кез келген жерге қарасаңыз, тропиктік аймақта өсетін жемісті ағаштар, жеміссіз әдем ағаштардың өзі бұл жерде қаптап тұрып өсіп тұрады екен. Индонезия халқының саны жағынан әлемде 4-ші орында, ал мұсылман әлемінде алғашқы орында тұрған мемлекет. Соңғы санақ бойынша халық саны 242 миллионнан астам адамды құраған. 2050 жылға қарай 300 миллионға жетеді деген есеп бар. Елде 150-ден астам ұлттар мен этникалық топтар тұрады. жылы пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам дүниеден өткеннен кейін көп уақыт өтпей-ақ ислам діні батыс Африка елдеріне дейін тарап, Азияның көп бөлігін қамтыды. Ал Индонезия аралдарына араб, парсы саудагерлері арқылы жете бастады. Алайда қай уақытта, қай жылдар екенін ешкім дөп басып айта алмайды. Индонезияның атақты тарихшысы Ахмад Мансур Сурианагара еліне исламның алғаш келуіне байланысты бірнеше дерек келтіреді. Ислам Индонезияға 13-ші ғасырда Үндістанның Гужрат аралындағы үнді мұсылман саудагерлері арқылы кіреді. Екінші дерек бойынша елге ислам 7-ші ғасырда тарап, парсы саудагерлері арқылы жетіп үлгерген. Құрметті көрермендер, біздің артымызда тұрған үлкен ғимарат осы Джакарта қаласындағы ең үлкен әрі Шығыс Азия елдерінің арасындағы ең үлкен әлемде үлкендік жағынан 3-ші орын алатын Индонезия мемлекетінің мақтанышына айналған үлкен мешіт тұр. Бұл мешіттің құрылысы 1953 жылы салынып біткен екен. Мешіт елдің тәуелсіздігіне байланысты
тәуелсіздік мешіті деп аталған. Елге 16-шы ғасырларда нидерландықтар келіп, елді отарлап алады. 350 жылдай осы жерді өздерінің отарында ұстаған нидерландықтар тек қана 1945 жылғана елден шығып кетеді. Сол уақытта 1945 жылғы тәуелсіздікке байланысты осы мешіттің атын сол кездегі алғашқы елбасы, алғашқы президент Сукарно Мырза осы мешітті өз қаржысына салдырып, тәуелсіздік есімін берген екен. Индонезия мемлекетінде қазіргі күні 600 мыңдай мешіт, 3000 медресе, 500-ге жуық ислами ұйымдар мен қоғамдық бірлестіктер жұмыс істейді. Елдің 300 университетінің көпшілігінде исламтану және араб тілі факультеттері бар. Оған қоса 30 ислам институты жастарға тәлім беріп отыр. Египеттегі Әл-Асқар университетіне жыл сайын 600-ге жуық студент шариғи білім алуға аттанады. Бұған мыңдаған Құран жаттайтын арнайы орталықтарды қосыңыз. Индонезия дүниежүзінде халық саны жағынан да ең үлкен мұсылман мемлекеті болып есептеледі. Шамамен халықтың 87% ислам дінін ұстанады. Көше бойлап келе жатқан кезде, мына осы көшенің аяқталатын тұсында, көшенің қиылысқан жерінде жасыл шатырлы әдемі ғимарат көзімізге түсті. Байқасақ, маңдайындағы жазуында бұл жергілікті жердің шағын ауданының мешіті деп тұр екен. Мешіт 3 қабаттан құралған. Мешіттің сәулеті, құрылысы біз жақтағы мешіттерге мүлдем ұқсамайды. Өзіндік жергілікті ғимараттардың құрылысына сәйкес өте бір әсем жаңағы көріністе салынған. Мешіт өте шағын, таптұйнақтай, таптаза. Әйелдер дәретханасы, ерлер дәретханасы, дәрет алатын жерлер. Мына жерде астыңғы қабатқа жұма намаздары, айт намаздары болған кезде кіретін есік секілді. Байқағанымыздай жедел жәрдем машинасына ұқсас бір көлік тұр. Осы мешіттің жұмысшыларының айтуы бойынша бұл көлік жергілікті тұрғындардың біреуі дүниеден өтіп қайтыс болатын болса, сол кісіні алып келіп жаңағы жуындыру қызметіне және қабірстанға апарып жерлеу қызметіне атсалысатын осындай бір көлік екен. Өте көрікті мешіт екен. Қабырғасының барлығына жаңағы Құран аяттары жазылған, мына бір қоршалған бөлім әйелдер оқылатын, әйелдер намаз оқитын намазхана секілді. Мешіттің алдыңғы қатарына дейінгі жерде кілемдер алынып тасталған, мүмкін жаңбыр өте жиі жауатын болғандықтан ол керек. Бұл жерде мешіттің ішін жылытуға ешқандай мұқтажы жоқ, себебі жыл он екі ай бұл жерде жаз болып тұрады. Сол үшін біз бұл жерде тек қана салқындатқыш жүйесінің өте көп екенін көріп тұрмыз. Алдымызда тұрған мешіттің ішінде орналасқан мына бір кішігірім сурет секілді Құран аяттары жазылған өте әдемі жаңағы тақта. Бұл мешіттің қыбыласы осында екенін білдіреді. Бұл бейне Меккедегі Қағбатулланың есігінің сыртын жапқан матаның суретін көшірмесі. Аталмыш жасыл шатырлы мешіттің балконында тұрмыз. Мешіт қызметкерлері сөйлесе келе өте жаңағы қарапайым, өте бауырмашылы екенін байқадық. Бұның барлығы әрине діннің әсерінен екенін айтпаса да түсінікті. Әлемдегі ең көп мұсылмандар тұратын Индонезия қажылыққа баратындар жөнінен де алда тұр. Мәселен, Нью-Йорк Таймс газеті Жакартадан жазған мақаласында өткен жылы қажылыққа барғандардың шамамен 10-нан бірі индонезиялықтар болды дегенді айтады. Қазіргі уақытта Индонезияның миллионнан астам тұрғыны Меккеге жету үшін үкімет алдында кезекте тұр. Ал жыл сайын бөлінетін квотаны дәл осынша адамға үлестіру үшін әлі 6 жыл керек. Сауд Арабиясы Индонезияға жыл сайын 210-230 мың аралығында қажылық квотасын бөледі. Қажылық шығыны орта есеппен 3342 ақш долларын құрап отыр. Индонезия астанасы Жакарта қаласында екі дөңгелекті мопедтердің санының өзі 9 миллионға жетіп жығылады. Балалар мектепке 9 жастан барады. Бала бастауыш сыныпта 6 жыл, жоғары сыныпта 3 жыл оқиды. Жоғары оқу орындар, университет, институт, академия, колледждер мен кәсіптік оқу орындары. Жалпы саны 3000. Жакартаның орталық мешітінен жұма намазын оқып шықтық. Шыға берісте байқағанымыздай оң жағымыз бен жолдың сол жағында жайма базар жайылып ел сауда жасап жатыр екен. Мына бір күбі секілді ыдыста арнайы сусындар сатылады екен. Фильтрін көрдіңіз бе? Сүзгі, ішінде сүзгі бар. Бисмилла. Тамаша, шамалы ашылған секілді. Өте тәтті дәмді. Ашылған секілді.
Салқын жумада күнсіздікте шыққан елге нағыз тамаша сусын сияқты. Бұл шамасы осы жерде өсетін қант қамысының сығындысы, оған су қосып тәттілеген секілді. Ештің шыға берісінде жайма базардың ортасында мынандай бір қызықты нәрсені көріп отырмыз. Ағаштың тамыры қарап тұрсақ, қадымғы жердің астында, топырақтың астында тұратын тамырдың иісі шығып тұр. Осының қабығын, мынандай сабыздың, картоптың қабығын аршитын құралмен сыртын аршып отыр. Мына бір кісі бүйтіп ішіндегі өзегін жал-жалғып бүйтіп жұқалап кесіп отыр. Соны тамаққа қосып қуырып жейді екен. Қадымғы жергілікті тұрғындардың жейтін тамақтарының бірі. Мынандай тамаша қолдан жасалынған ойыншықтарды байқадық. Ұшақ, мынандай мотоцикл, қараңыз, өте тамаша көріністе жасалынған, сізді жиналады екен. Мына машинаны қараңыз, ежелгі алғашқы уақыттарда шыққан машинаны формасында жасапты. Мынау қазіргі замандағы машинелердің көрінісі іспетті. Әдемі мотоциклдер, шығырым, аттың мүсіндері, керік, кәдімгі әскери күштің самолеттері, сол сияқты дельфин, түк ұшақтар. Мына бір сувенир секілді затты жасаған екен, шамасы бір мүйізден жасалған секілді, немесе мүйіздің пішінінде бір ағаштың ағаштан жасалған. Ла илаха илля ант субханака инни кунту мина залимин. Алла, өзіңнен басқа тәңір жоқ, сен пәксің, мен залымдардан болдым деген Құранның аятын ойып тұрып жазыпты. Алла және Мұхаммед деген жазу. Мына бір әдемі пішінде жасалған ұшақтың жергілікті жердегі құны 30 мың рупий екен. Америкалық долларға шаққанда 3 доллар. Біздің теңгеге шаққанда сонда шамамен 500 теңге. Қазір тағы бір нәрсені саудалап тұрмыз. Мынандай бір пластик ыдысқа әртүрлі нәрсені қосып, әртүрлі жемістер шамасы, үстіне крем секілді, қаймақ секілді бір сұйықтықты қосты да, мынадан алды, жасыл ожаумен. Одан кейін мына жерден мұз алып салды. Мұз алып салды, біз саудаласу үстіндеміз, не екенін сұрасақ, ол да түсіндіре алмады, біз де түсіне алмадық. Қазір байқап көреміз не екенін. Айтур халал деп атыр. Бұзарластырған. Тәмі кәдімгі пироктың бетіне жағылатын кремдердің дәміне ұқсайды. Қазір мына жігіттердің атын есімін сұрап көрейік. Қайфа қолта есімі ғой? Эспи сангиджу дейді, жерінде өте қиын екен. Бұл жасыл бананнан жасалынған. Шүкіран, терима каси. Ассаламу. Арбаның үстіне қазан қойып, бір түсініксіз бір тағамдарды пісіріп жатқан кісіні көрдік. Мына жерде біздің бауырсақтарға, шелпек, кәдімгі бәліштерге, пирожкилерге ұқсас бір заттар сатып жатыр, пісіріп жатыр мына қазанның ішінде. Кәдімгі бауырсақ шелпектің дәмі. Мен сенің дәмін көріп жатырмыз. Өте дәмді және қант араластырған секілді. Өте дәмді тағам екен. Мына бір нәрсені көрейік. Бұл да қамырдан жасалды. Наштари. Қамыр кәдімгі өзіндік бір жолмен жасалынған қамыр. Ортасына банан салған секілді. Кішігірім шөп шалам араластырып. Жоқ, жоқ, бұл теңіз түбінің капустасы секілді. Теңіз өсетін капуста. Анда сату-сату, бару дейіні. Кот. Мына бір төрт тұрышты дүниеде. Ішіне крем салынған секілді, қаймақ салынған секілді. Бұлардың барлығы осы жергілікті жерде өсетін жемістерден жасалынған. Жемістердің өзегін
ішіндегі етін осылай пісіреді екен, әртүрлі қамырға салып. Бағаналы бері жеміс сөрелерін жағалап келе жатырмыз. Осы жердегі бізді еріп жүрген жігіттердің айтуы бойынша, мына бір пластмас ыдыстың ішінде маналы бері сөрелерді самысып тұрған жемістердің қабықтарын аршып, майдалап, турап, осы жерге ыңғайлап қойған екен. Соның біреуін алып ауыз тиіп көрмекшіміз. Жергілікті тұрғындардың өте сүйіп, жақсы көріп жейтін жемістердің топтамасы. Манго бар дейді, жауафа деген бар дейді, ананас бар сияқты ішінде. Мына бір көшпелі арбаның үстінде тұрған бөшкеге келіп тоқтап, бұл жергілікті жігіттердің айтуы бойынша ұлттық сусын дейді. Өте тәтті, квастың дәміне ұқсас екен. Квастың дәмінен басқа еш нәрсеге ұқсатамадым. Джакартада жүргенде аңғарғанымыз, қайыр тілеп жүрген адамды көрмедік. Үш провинция осы уақытқа дейін шариғат заңын пайдаланып келе жатыр. Индонезия жұрты тағамды оң қолымен алады. Бұл елде ішімдік ішу жоқтың қасы. Тек Бали сияқты мұсылмандық дәстүр орнамаған жерде және туристер көп баратын аралдарда аздап кездеседі. Индонезия мұсылмандарының көп бөлігі Рамазан айында зекет береді. Индонезиялықтардың дені жүздері жарқын, бауырмал, мейірімді, мінездері жұмсақ болып келеді. Біз кеше түн ішінде Джакарта қаласынан шығып, мына бір елді мекенге тоқтадық. Бұл елді мекеннің аты Анер деп аталады екен. Джакарта қаласынан шамамен 100-120 шақырымдай жерде Ява теңізінің жағалауында орналасқан екен. Біздің оң жағымыз қазір теңіз. Осы елді мекеннің ортасында бір жол бөліп жатыр, кішкентай жол. Жолдың оң жағы теңіз бетінің барлығы кішігірім мейманханалар, қонақ үйлер. Біз осылардың біріне тоқтадық. Түнде келіп жеткендіктен келесі алып демалып, таңертең тұрып, таң намазынан кейін бірден теңіз жағалап аралап кеттік. Біз өзіміздің көргеніміздің барлығын сіздерге көрсетуге тырысайық. Жағалауды кезіп жүріп, не бір қызықты жайттардың, қызықты саудалардың түрін көріп жатырмыз. Кезіп келе жатып, мынандай бір жемістердің сатылып жатқанын көрдік. Мынандай бір пальма ағаштарында өседі екен, шарбасында сызыққа шығып кесіп алады. Мына біреуін алмақшы болып бекінді, қазір бізге кесіп береді. Қалас, әдейі. Іші толған су болады екен. Кәдім кәкөз шаңға ға? Іші толған су? Кәдім бұдай су ағып жатыр ішінен. Іші көрейік. Бізге соратын түтік шалып келді, арнайы көмек. Қасы қалып келді. Тамаша. Қайталан бас дәм. لو تريد يعني الحلوة نستطيع أن نزيد بسكر. منعن إذا تتقل بشكنز كليتن بوسا شكنز كليتن بوسا خانت قص بريدكين. بزكي خاص بريدكين نخارق عندنا من شندي قسم خرب وهو يبجوا بولات نسيكلدة. تماشى دم. بزكي جيمس سيرنيش خايسن دم نقصة تامي ترمن. Теңіз жағасында не бір саудагерлердің түрі болады екен? Мына пакеттің ішіне су толтырып, суда өсетін мына бір жәндікті 8 аяқ па? 8 аяқтың баласын салып апты. Тірі кәдімгі жыбырлап жүр. Біз ғажайыптар елі деп атаған Индонезия осылайша дамудың даңғыл жолына түсіп келе жатыр. Мемлекетті құрайтын аралдардың барлығы дерлік теңіз және мұхитпен шектесетіндіктен, болашақта балық өндірісі, теңіз арқылы жүк тасу бағыты да, пайдалы қазбаларды игеру салалары да қарқынды дамымақ. Мұсылмандар санының жылдан жылға ерекше қарқымен өсуі қуантарлық жағдай. Халықтың қарапайымдылығы, үлкенге ізеті, кішіге құрметі, мінезінің жұмсақтығы, осының барлығы мұсылманның сипаттарынан. Жеке дара жатқан бұл елде исламның таралуы Алланың ұлылығын көрсетеді.
шариғаттың тыйғанынан тыйылып, бұйырғанын орындап, несібесін адалдан тауып жүрген мұсылман бауырларымызға Алла разы болсын дейміз.